Петропавлда кезекті ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Оған алты ауданның тауар өндірушілері қатысып, қала тұрғындарына өз өнімдерін ұсынды. Сауда сөрелеріне шығарылған ет, сүт, жұмыртқа, бал және көкөніс сынды экологиялық таза өнімдерге сұраныс та жоғары болды. Себебі баға қолжетімді. Яғни нарықтағыдан 10-15% төмен. Жалпы облыс орталығындағы үш бірдей базарда бұл күні шамамен 5 тоннадан астам өнім саудаланды. Мұндай жәрмеңке енді әр сенбі сайын ұйымдастырылады. Апта сайын 5-6 тонна жуық продукция өнімдері әкелінеді. Енді бағасын қарағанда енді біз пайтолым қараймыз ғой, сонда кетеді бір 6-7 миллион теңге жоқ. Осы жәрмеңке бұл мынау біздің қала тұрғындарына бір жеңілдік болсын деп, соның төмен бағасымен біздің мына кәсіпкерлер сатады.